Казахстан экспорттық мүмкіншіліктерін арттыруда. Бұл бағытта Алматы областында ет кластерінің мүмкіншіліктері арбын. Аймақта 14 якордық мал семерту аянттары құрылған. Бұл жерде чахан фермердік чарбачылықтардан жиналған. Бұл жылменен 18 мың баш ири қарамал бар. Қазақ Ақбаш ұй тұқымын бағу чарбачылығының басшысы Қанат Жумашев ет экспортыменен әлектенуге қызығып жатады. Бүгінгі күнде аның 500 баш ири қарамалы бар. Увеличиваем воспроизводство животных. Теперь будет до 1000. Малдың санын көбейтеміз. Асыл тұқымды ойлардың санын 2000-ге шейін жеткіру мерчемделуде. Экспортқа шығару да ойымызда бар. Мал бордо аянтында кеңейтіп, етті іштетуменен әлектенеміз. Большой цех, переработкой мяса будем заниматься. Ақсу районында Қанат Жумашев сияқты фермерлер өз іштерін алғалатуда. Ал чарбашылықта 18 мың ой бағат. Өткен жылменен салыштырғанда областта малдың саны 16% өскен. Ошентсе да алдыдағы уақытта асыл тұқымды малдың үлішін көбейтуі көзделуде. Біз асыл тұқымды бұқалар менен 8 мың ойду арғындаштырдық. Мықты түлі алдық. Бұл Герафорд, Ангус, Қазақ Алабашы жана Аулиекөл тұқымдары. Жағы Ангус. Белгілей кетсек, облыс быйыл алғачқы 200 тонна уй етін Кыргызстанға экспорттоған. Бүгінгі күнде Орусия жана Өзбекстан республикаларына ири қарамал етін жөнөтүү бойынша сүйлөшүүлөр жүрүп жатат.